Облыста қар өзен бастауындағы мұздықтар еріп, су деңгейі көтерілуі мүмкін. Қазіргі таңда Ертіс өзені бойынша ешқандай қауіп жоқ дейді мамандар. Дегенмен алдағы 2 аптада Үлбі өзені арнасынан асуы мүмкін. Сондықтан тасқынға тосқын жұмыстары пысықталып жатыр. Қала әкімі Жақсылық Омар тұрғындарға қауіп төніп тұрған Үлбі өзеніне барып, алдын алу шараларымен танысып қайтты. Үлбі өзені үйлерге жақын орналасқандықтан су алу қаупі басым. Егер су деңгейі көтерілсе, халық біраз әбігерге түсетін анық. Сондықтан мамандар қазіргі таңда жағалауды бекіту жұмыстарын қарқынды жүргізуде. Қауіпті аймақтар бар. Сол қауіпті аймақтарда біз бірнеше жыл бойы осындай жұмыстар жүргізіп келеміз. Жағалауларды бекітіп, биіктетіп, тас, қиыршық тас төгу арқылы жағалауларды бекітіп жатырмыз. Бұндағы негізгі мақсат мына тұрған үйлерге ертең үлбінің суы көтерген кезде су кірмеу керек. Қазір енді біздің мынау біршама тегіс жақтар Ахмер, Медалной, Ұзақтың қарлары бәрі аяқталып бітті. Қазір өзен жағалауы 4-5 метрге көтерілді. Мамандар дәл осындай қарқынмен ұзындығы 1/2 шақырымды алатын 8 жерді оқшаулап үлгерген. Бұдан бөлек арықтарды да тереңдеткен. Пока что, в принципе, паводковый сезон. Қазіргі таңда қауіпті аймақтардың бірі Үлбі өзені болып тұр. Сондықтан да біз қазір бұл жерде өзен бойын көтеру жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Су тасқыны қаупінің негізгі салдары ол күннің күрт жылуы, жел мен еріген қар. Біз алдағы уақытта өзеннің көтерілу қаупін бақылауда ұстайтын боламыз. Алдағы 2-3 апта көлемінде әлі қауіп бар. Сондықтан мамандар аймақты жіті бақылауда ұстаймыз деп отыр. Қарақат Жақсылыққызы, Жақсылық Серікбек, Алтай ақпарат.